Бүгінгі заманның ақпараттық технологияларын терең игере білген атыраулық жастар ғаламторда өз телеарнасын ашты. Тек жастарға арналған арна бір жылдан бері тұрақты көрермен жинап үлгеріпті. Әзірге тек қалалық замандастарын қамтыған шығармашылық топ көрермен қауымға өңір жаңалықтарымен өзінің ток-шоуларын ұсынып отыр. Жастарға көптен жоспарлаған істерін жүзеге асырудың сәті былтырғана түсіпті. Жастар ресурстық орталығының көмегімен қазір шағын шығармашылық топ замандастарына өз телеөнімдерін ұсынуда. Облыстық жастар сайты арқылы көрерменіне жол тартатын телеарна өнімі біршама танымалдылыққа да ие болып үлгерген. Жас ТВ арнасы осыдан бір жыл бұрын ашылды. Қазір бұл арнаның өзіндік аудиториясы қалыптасып үлгерді деп ойлаймын. Өйткені біздің осы уақытқа дейін 4000-ға жуық бірегей көрермендеріміз бар. Үнемі бізді қарайтын, әлеуметтік желілерде қарайды. Қазір біз бірнеше бағдарламаны, төл бағдарламаларымызды жарыққа шығарып жатырмыз. Қайырымдылық бағытта тағы да бағдарламаларымыз жарық көріп жатыр. Жастар телеарнасын айына 50 мыңға жуық ғаламтор пайдаланушысы қарайды екен. Шығармашылық топқа аймақтағы блогерлер, студенттер мен жұмысшы жастар да үнемі атсалысып отырады. Басты мақсат мемлекеттік жастар саясатының негізгі үш бағыты: жастардың интеллектуалдық, шығармашылық және спорттық қабілеттерін арттыру. Біздің әр бағыт бойынша студент жастармен, мектеп оқушыларымен, түрлі кәсіпорындарда жұмыс жасайтын жастармен өз жұмыстарымызды, түрлі шараларымызды, әлеуметтік жобаларымызды іске асырып келеміз. Осы Атырау қаласындағы интернет телевидениесін ашу осы жастардың шығармашылық қабілеттерін арттыруға бағытталған жобаларымыздың бірі. Жастар болашақта әр саладағы замандастарын өз қатарларына шақырып, арнайы тілші қосындарын ашпақ ниетте. Қазір осы мақсатта семинар, тренингтер өткізіліп жатыр. Жастардың бұл телеарнасын өскелең ұрпақтың сапалы білім алуы, жұмыспен және тұрғын үймен қамтылуын көксейтін мемлекеттік жастар саясатының ұстанымдарын көрерменіне жеткізу үшін қызмет етіп жатқан бірегей жоба деуге болады. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Атырау.